Астанада коммуналды қызмет қымбаттауы мүмкін. Себебі қала басшылығы құбырларды жөндеу жаңғыртуды жоспарлап отыр екен. Ал бірер күн бұрын экономика министрлігі бағасы өзгеруі мүмкін деген тауарларды тізген болатын. Сонымен бас қалада бағасы аспандайтын қандай тауар, қандай қызмет тілшіміз айтып берсін. Жаңа жылдан кейін үкімет темір жол, мұнай өндіру, авиация мен байланыс бағасын өз бетімен жібереді. Еркін жүзуге аттанатын газ құнын қоса алыңыз. Бұдан баға аспандап кетеді деп жұрт шулағанды. Бірақ монополияға қарсы комитет бәрін өз бақылауына алады деп басу айтқан орган бүгін бас қаланың коммуналдық қызметі өсуі мүмкін деп айда аспанға шығарды. Себеп сол баяғы ескіні жөндеу керек. 2017 жылдың бірінші қадарынан бастап барлық субъектілердің коммуналдық тарифтері бірінші жарлықта 2016 жылдың тарифтері қалады орында. Ол ары қарай бірінші июльден бастап айтылған жоқ. Ол тағы да субъектілерін қарап қандай тариф болатынын тағы да хабарлаймыз. Жаңа жылдан кейін шай мен қантты қандай бағаға алатынымыз да белгісіз. Өзінің соңғы жиында қымбаттауы мүмкін тауарларды тізіп үлгерген экс-министр Қуандық Бишімбаев жұмыртқа, нан мен еттің де бағасы бұлқынатынын айтқан. Из 33 продовольственных, социально значимых продовольственных товаров основная сейчас динамика по ценам наблюдается по 6 группам. Это чай, крупы, яйца, кур, хлеб пшеничный, мясо, кур, сахар, песок. Базарға барып көрдік. Нанның бағасы әзірге сол қалпы. Қант пен жұмыртқа сәл пәл қымбаттаса, жаңа жылда көп алатын мандарин мен қияр аспандап кеткен. Өзімізде өсетін бұғиярдың экзотикалық ананастан екі есе қымбат екенін айтып, қазынет кешелі бері шулап жүр. Бір күн бұрын ғана әйелім бір штук қияр алдым, 280 теңге болды дегенге сенбеп едім. Қой, 180 болған шығар деп. Расында да сұмдық екен. Өткенде қияр ала кетейін десем 1400 теңге дейді. Ойымда ештеңе жоқ, 400 теңге деп естігем ғой. Бір келі өлші деп 400 теңге ұсындым. 1400 дегенде тастай салдым ғой. Мамандар мұны мереке алдындағы қолдан жасалған қымбатшылық дейді. Ал жаңа жылдан кейінгі бағаның бейнесін жауапты органмен бірге бізде бақылауда ұстаймыз. Әлияшым Ахмедияр Ильясов, Информбюро, Астана.